қаладағы военкомат остановка, да? Мынау енді адамдарға кішкене осындай желде ақып болсын деп осылай жасап қойыпты. Енді ішін көрсететін боламын сіздерге. Осылай адамдар тұрады ішінде. Желді күндері басқа да. Енді қараңыздаршы, қалай бардак болып ішінде, да? Мына ішкен, пиіп ішкен, тағы да мусорлар, оның барлығын қарапайым адамдар істеп отқан. Тұрған просто мына неге тасып кетсе болады ол барлығын. Вот на нашей остановке, где останавливается автобус «Пятерка», вот водители поставили свой транспорт радостно. И теперь автобусу даже невозможно встать в свой карман, забрать пассажиров. Вот такие у нас «умные водители» в кавычках. Вообще за это штраф полагается или нет? Вот такие вот товарищи. Я не знаю, для кого правила придуманы. Вот наша автобусная остановка. 9-й микрорайон, 3-й дом. Маңғыстауда берілген уәдені ұзақ күтуге халық үйренген. Мына жерде міне 33, 32, 31 шағын аудандары. Мына жерде аялдама жоқ көріп тұрғандағыдай. Суық күндері, желді күндері мына талдың түбінде ығып тұрамыз, ықтанып. Мына жақта қарама-қарсы жақта аялдама бар, ол жақта да жоқ. Халыққа жағдай жасалмаған мүлдем. Если идет снег, значит скоро будут класть асфальт. Положили асфальт, значит, скоро будет ремонт труб.
Астана. БИ 049-4901 10 теңге 1 дана. БВ 206 теңге 1 дана. ГВ 898 16-22. 19-20. Итак, 10 теңгелік 20 дана. Аяқ зат ретінде тәркілеу алынады. OG with it, but my name ringing.